Ауылдан келдік деп. Өздеріңде ауылдан келгенсіңдер. Бәрің ауылбайсың. Ауылдан келген екен деп, бір сат төмен ұстай ма бізді? Көрдік Алматыны. Саламатсыздар ма? Сіздердің енді ашуланып кеттім, кешіріңіздер. Мынаусы несі? Мектеп дейді. Дәу екен ғой мынаусы дейді. Şöyle yandı mınalarda ağıl ağıl deyip kemsizdi bu adamdı keşeli beri. Almatı'nın beri ağıl ağır bir dengeyin. 90% ağıl Almatı'nın. 100% ağıl. Ben o özüm taz ağıl. Yandı. Çömüne sakınağa çıkanı ben keşirinizdir. Taslap taslap kedi veretim bu oğamı özüm. Anav. Almatı'ya birinci geliyorum. Тек ұят екен енді Алматыны көрмей осы. Асы Қазақстанда тұрып. Бірақ енді, үй бар екен біз санайтын Алматыда. Ол класстасым мен Айдын деген. Кезінде мектепті алтын медальға бітірген. Жаз шыққан сайын ауылға барады. Бір қой сойып тастап көлдің жағасында күтеміз. Жаз шыққан сайын барады күтеміз. Өнің кейін олар да шақырады енді. Оларға кіне тағып тұрған жоқпын. Келіңдер Алматыға. Қала көркейіп жатыр, көріңдер медеу барын деп. Сосын біз ол келіншегімізге кіріміз ақылдастық. Сен бар, мен бар. Сонымен менің келгенім де дұрыс бапты. Бірақ енді бұрын ауылдан ұзаққа шығып көрмеген, ертесі күні вокзалға ағайын туыс көрші қолаң бәрі шығарып салды. Бір соғыс қаттанғандай болды Алматыға шыққан кез. Кейін автобуста жылжыды, бүйтіп терезеден қарасам, келіншегім бір 13-14 кварталға дейін орамалын бұлғап жылап келді деген. Менің де көңілім босып, оңысынан айтқан сөздері есіме түсе береді. Енді оныкі де дұрыс келіншегімдікі. Сен Алматыға барасың Қуатай дейді. Сосын медеуге апарады, сосын театрға апарады, көктөбесі бар, тағы анау мынаусы бар. Сен келді деген соң достарын шақырып классасын келді деп ішеді. Ол қалада енді ұят болып жүрмесін мас болып. Ол ауыл емес деп айтып жерді. Сол есіме түсіп, оңысына суретке түсіп ал деген. Ой ана бір ескерткіш бар ғой. Көбірек екі жігіт түсіп ал деген. Ой ескерткіш бар ғой ана жерде ана. Ой мынандайшы. Соң түбіне, парк деген, соған түсейін деген. Сонымен, оны айтайын деген ол емес. Келдік Алматыға. Алматы деп жазылып тұр. Үлкен екен енді. Сосын адырсың бәрі мына етекке қолға бәріне жазып алғам қағаз жоғалып қалса тағы қайдан сосын такси ұстайын дедім мен оның үстіне қытайдың ғана бала сөмкесі бар бір қойдың еті бар сүрет беріп жіберген енді құралақан келмейміз ғой такси ұстадым ертең барғанда да қалай бардың қалай жеттің десең абырой болсын енді бірге келгенде деп таксиге қол көтеріп тұр едім дәу жатып қалған бір аппақ такси келді сонан такси ма деп едім такси деді ақшаға барасыз ба дедім барамын деді ақшасына келісіп алайық қанша аласыз 35 теңге дейді 35 теңге ма такси десем иә дейді біздің ауданның бағасынан да арзан екен ғой дейді алматының отырып алдым келе жатыр еді тағы 3-4 алды тағы біраз жүріп еді тоқтап тағы бір екеу тағы бір екеу артыма қарасам 20 шақты адам бүйтіп отыр түсінбей қалдым Шопыр балаға қарадым. Мынау менің таксиім ба дедім. Сіздікі аға дейді. Деп Ақсайға барасың ғой? Барам. 35 теңге. Иә. Мыналарға айттым. Мен ауылдан келді екен деп анау демеңдер дедім. Міне, менің таксиім. 35 теңге алады. Деп едім, апарады деді. Жарайды. Сосын әкеп тастады енді. Ол да бір ақ көңіл жігіт екен. Осым мен Ақсайға жеткенше 20 адам түсіп 20 адам мінді ғой. Қойшы ең соңында әкеп тастады бірақ ана балаға айттым мен сен бүйтіп ақ көңіл болма дедім 40 теңге ме 40 теңге бердім жаңағы айттым вот мінем деген жерінен мініп түсем деген жерінен түсе берсе нең қалады өзің тіршілігіңді жасайын алайын дедім жарайды аға деді сонан 9 этажды анау общежитие привизной семейный общежитие екен иә өздеріне привизной қылып алыпты 9-ші этаж екен бірақ ана не жоқ екен тек анау көтеріліп түсетін бар ғой анау ой басасыз ана көтеріліп түседі ғой фифт жоқ екен жарайды оны көтерілдік барсам класстасым бар екен о қуатай келді ой айдың қалай
Келіншегіне қарасам, келіншегінің көзі мен сөмкімде. Мен айттым, бір қойдың еті бар дедім, сүрет. Беріп жіберді, ауылдан сыбаға. Деп шешініп, ақын дивандарына отырдым. Сөйтсем, сен біз әдемі қарлығаштың суретін алып қойыпты. Мен айттым, ойпырмай, мына суретшілерің нашар ма? Жоқ. Сен біз қарлығашты қайдан тауып алғансыңдар деп. Сөйтсем, баласы үркеп айтады, аға ол қарлығаш емес дейді. Не дейді әлгі, немене? Пингвин дейді. Жоқ, оны қойыңыз, жарайды. Анау класстасым киіп шығып бара жатыр. Үй айдың қайда деп едім. Енді ойладым мен. Енді жүгіріп барып бір жарты әкпеледі ғой енді. Енді жоқ шығар енді деп сөйтіп едім. Сен отыра бер, ренжімей. Мен түстен кейін асықпай келем, мен жұмысым бар еді дейді. Сонан кейін бір жағы енді мұғалім. Айттым ғой алтын медальға бітірген деп. Енді зарплаттар аз ұқсайды. Сол бос күндері жүк түсіреді екен. Иә. Оны енді айтып не қылайын. Содан мен сол жүкімді түсіріп келсем, оның үстіне жолдас балам ауырып қапты дейді. Мен айттым, мен кім саған? Мен де жолдаспын. Енді отырамын ба әлі болашағымен? Жүр барайық та түсіретін тесе түсіріп қайтып келейік дедім. Қайтадан келдім ба, шықтық та кеттік. Содан қойыңызшы, әйтеуір қаладан шығып бір біздің ауылдан жаман бір базыма бірдеменің ішіне кірдік те кеттік. Түсірдік жігітке. 400 қап түсірдік. Цемент. Көтеріп келе жатырмыз. Көтеріп қалды. Ол да енді ауылды сағынған ғой әбден. Қыз аяғымнан сыз өтіп кетті. Мұздап кеттім. Көтеріп келе жатырмын. Ауыл қалайды? Ауыл жақсы. Ананы сұрайды. Ол да жақсы. Әкеп тастаймыз. Аламыз. Әкеп тастаймыз. Анау қайда? Мынау қайда? Бәрі жақсы. Біраз әңгімені айттық ауыл жайлы. Цемент көтеріп жүр. Бірақ та анау бәленбайдың баласы сотталып еді. Не болды дейді? Оның баласы сотталып келгеннен кейін қайтадан сотталып кетті дедім. Содан көтеріп келген оның кейін кімдер қалай дейді? Қойдым семетті, айдым дедім айналайын. Бітірейікші мынаны. Бітірейікші. Сол үйіңе барып сөйлесеміз. Деп соңын жарайды деді. Соңын қайтадан көтеріп тасып жатырмыз. Енді ойлаңызшы, 20 мешок семет көтеріп қойыңызшы, көрейін қандай болады екенсіз. Белім тегі қақсап, денемді сезбей қалдым. Кім ойлады енді Алматыдан келе сап 400 қап семет түсіремін деп. Содан көтеріп келе жатсам, біреу сықырады. Ақырын айдынға қарасам, айдын алыста. Лақтырып жатыр цемент. Қайтадан көтеріп көрсесем, тағы біреу. Бүгін қараймын ешкім жоқ. Былай қараймын ешкім жоқ. Көтеріп алып қайтадан жүрсем, тағы сықырады. Мені біреу ауылдан келтіріп, тағы мазақтап тұр екен ғой дедім. Қазір көрейін мен оны деп. Камаздың түбіне ақырын жүгіріп бара қойдым. Ақырын тоқтап тұрсам сықырмайды. Бүйтіп қарасам жоқ. Бүйтіп қарасам жоқ. Тыңдап тұрдым кім екен, білейін, ұстайын бұны деп. Тыңдап тұрсам, ұятай енді. Өзім өкпем екен сықырып кеткен. Оңай ма енді? Өкпем сықырып кетті. Ұялдым да ақырын кеп қайтадан цемент алып қайтадан кеттік. Жоғын айтайын деген болай емес, қойыңызшы енді. Содан келдік үйге. Келсек, келіншегі де жақсы адам енді. Анау еттің иісін сразу сен сездім. Сүрет біздің үйде кетті. Мен ойлағам енді анау жаңағы Алматинский бір тамақтар жасайын ба деп, бір орама аттарын білмей ұят бола ма деген бұл қайдан. Өзіміздің қойдың басы өзімнің алдыма келді. Енді етті ауылда да жеп жүрміз ол енді. Содан енді әбден цемент оңайға түспеді маған. Бірақ кірген кезде ана бір орысша шетелше қыздар енді әдемі қыздар енді. Жас қыздар әдемеген әнді салып жатыр, салып жатыр сөзін түсінбедім мен енді. Қазақшаның жоқ па деп едім, болады ғой, қойып береміз, ет жеп алайық деді. Жарайды. Содан жан семет түсіріп келгенде тағы да сол әндер. Содан ет жеп отырып, өзі қатты шаршап, бас жастыққа басым тиді әйтеуір. Сәл мызғып кеткен екен, оятады. Тұрып қарасам айдын, келіншегі балалары бәрі киініп диванда отыр. Бұларға не болып қалды? Тағы бірдеме болып қалдым ба деп, тұр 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 деді. Тұрып мен де жуынып, тісім шайып, киініп бір хабар келіп қалды ма? Ой, жан жақта ғой. Отырып едім, әне көр, жаңа сұрап едің ғой қазақша деп. Түнгі 2:30-да отырып көрдік қыз жібекті. Бірақ енді ұйқыда қысып бара жатыр. Қыз жібекті де көргім келіп тұр. Содан бірақ енді баяғыда жаспыз ба, әйтеуір оқ тез кеушеді ғой. Ана Бекежанның ататын жері. Бұл не деген ұзақ ұшатын садақ, не деген ұзақ ұшатын жебе. Бекежан анау тартып тұрып жіберді. Қиық әлі шығып келе жатыр бұл, әлі шығып келе жатыр.
Öldürük, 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 öldürük. Tölüğünge de tiydim, ben de gittim ben içeride. Korata düştüm. Sonra ben katıp kaptım. Bırak şimdi günü geyirte, 8'de turup çıkırken oyanıp gittim. Oyansam, nalara hali yoktu abicatır. Akırın tığındasam, dedi bro. Bunun üstüne ıslak. Dip balkondan karasam, Malako, Malako, de bu oyat edirken kusuzlardı. Sonra ben de balkonda asıp koyup, Malako, de koyup edin maydın turda. Turgız balı kırık koyundu. Tağı da zakas tüsüp balıma bir deme, bir demege. Sonra aydın kayttım. Şimdi ağıldan çıkkanda, şimdi kutuktap bir jağanı para korkudan arzan deydi o, ballarga da bir deme, bir deme alıp keteyim degen, spiski jasıp berip jergen kelinçegim. Aydın dedim, çayımızı içip bana para korkuge barıp, arzan arzan jerin körsöt. Sonra da zatlar da alsak dedim, boldu jür dedi. Bardık para korkuge. Oy ne degen adam deyim bul. Bu adamın var kundu sörgü jinalıp kalada ışkımda maymadak baldım ben. Bırak şimdi bir zaboğanım, cevapcaz kazaktın balası. Bar bilgen orşasını ettir. Darrogu deyip. Dev taşkı bakısta. Canağın iler, karakular. Hiç kim yol vermedi. Hey, birime desin birmedi. Hey, aittim, hey, ağaylarla ne olsun, yüzmüşsün mü şey oğlum ispadır. Birmedi. Aittim benim, kayda parı göre, tur bırak. Aldığımda, Darrogu! Ay! Çiğredim gel, kalktım, soktum, kayda, onga, onga, solga, solga, ketip jatır, ketip jatır. Manyaktan biri ışırlaydı, mınan jatkızım, anan adam. Ocağa jatsam, oyaktan biri bana kazak mıla ışırlaydı. Onda çaşkınsın, darrogu, jatap da kaldım. Sütçen biri arkamdan kağıt. Karasam aydın klasasım. Kuata yendi, koyş yendi. 4 saat bol taş keter bir gönge. Alatın jatlarını da alayak şimdi. Biraz vakit bop bendi. Sonan tuğra aptekanın kasına toktak kaptım. Hayırın bir jas bergen nesi var edin, kaladan ala geç arzan kadıp. Son kırıp, surayın desem, jas menin kışkınday kazaktın kız. Surayam aytım. Bırak endi minekte hayırın köngülün doylap durum. Aydınca görsetuge bomay diyat. Son akırın kırıp, atında umut kaptım bunun. Aytamayın. Anadan kança tura deken sodan alsam dedim neden dedi. Oy anav kanatı bardan dedim. Sütüp edim nemine dedi. Oy anav kanatı bar. Bu jerde kanatı bar narseler köp dedi. Sonun gen aittim ey karındas endi angaysız eken endi. Son aydında kirip kalama dep turum bir jağa. Aittim endi anav açki takkan jengeñdi bilesin koy. Akırın gibi stakamen su kıyadı koyu da koydum. Tüsüm bit. Spesikten sızdı sen. Ağılığa barğanda kençeğim aytam. İşten kekim ayt, bırın kuşa jüre beresin bu aldı. İyi. Sodan koyun kuşa keldik kaytadan. Kelsek tağda kız canağı, kızlar çetelçe. Orşu ayt çatır, sosun ana abram dedi. Dalleko, dalleko, deyip bir de durdu. Karasam aldın kazak av değil mi? Olu orşu sacaksın bilmeyken bu. Sonra oğlu koymuş. Ben aitmeye bir kazakçı var, dursa vendir, barma tek. Öbür bu, yenge olmasa Nurgalin'in üstü yaptın, bir asıl acemi tındasam, bir izabonat ne demeyi tek edip. Onday koymayımız deydi, onday yok bu jörde deydi. E, kay jerde var tek, medeyeğine baskaya barmaya koyun be. Bir kazakçı'nı tındatın da şimdi bakan deyip. Oğlu ne deydi? Mına jerde aydı. Respublika sarayında gına deydi. Hay aparındar şu sözlerge. Bu cevap bomba diyor da bugün bağırcan şu deydi. Oy niye bomba yapsa da apar şeyin alayım. Men koy söylesedim de. Oy ol artistin boyu uzun bolu görek. Men aytam kazakça dedikim boy. Yere kesip kettik koy. Oy artistin boyu uzun ne adamı bol görek. Sahnada tüzüp jürüp tüzüp turu görek deydi. Men aytmaya körüp jürümüz. O kengilerin bari uşakta kötü duğançıların. Bile bileyim üstten gezok. Hoş kazakça. Hal gettim ben. Bir de kaç çapalık dedi. Eşe tekrar. Aydın. Devam, devam. Айткандарын
hüsün bedim. Kazaktın bilemekin dasturlerin. Şın süyse eger meni jılap sıktap. Әйелім рұқсат берсе, үйленемін. Туғызы тоғыз бала бақтырамын. Шаңында текеметтің қақтырамын. Қортмайды айтпағанда тоқалым ау. Малды да бір өзіңе бақтырамын. Promise. Şerat, haydın davay.